бір болыс елдің ортасындағы жапандағы жалғыз кірпіш үй бекет станциясы қызыл кірпішті үй алыстан мен мұндалап оқшау дараланып үлкен жиындар сол жерге шақырылушы еді ауыл адамдары әр тұстан андыздап кеп аймақтағы осынау тұрқы түзу үйге кеп бас қосатын аттылы жаяулы келіп жатқаны жүздеген ат бас түйістіріліп байлаулы тұрады мұндайда Бүгінде ел осылай бет алды бұл бас қосу садық аблановтың келу құрметіне арналған еді садық бұл жолы бірінші май күні келеді аблановтар үш ағайынды болатын үлкені ізбасар жұртқа жұғымы жоқ жүгенсіз даңғой дарақы біреу еді уездегі орнына ісіп кеуіп өзінен өзі тасып жүретін бір өзі бүтін дүниені тіреп тұрғандай екі иінінен дем алып екіленіп кететін алдына келген ала көзімен атып қоқиланып бітуші еді жұрт осындайын жек көріп жұғыса қоймайтын ел ішінде сыйы да шамалы кісі еді сонысынан тапты ма әйтеуір қызметінде көп тұра алмапты мұны есіткен жұрт аяудың орнына өз сазайын тартқан екен дейтін ал садық аблановты ауыл адамдары ізетпен қарсы алып ілтипат көрсететін адал ақпейіл турашыл жұрт қамын ойлайтын естияр жігіт деп мақтаушы еді оны ізбасардан жұрт қорқатын бірақ сыйламайтын садықты іш тартып құрметтейтін ағайынды екеуіне деген ара қатынасын ел ерекше жіліктеп жіктеп айтушы еді збасар абланов садық абланов деп арнайы аттарымен ажырататын збасар елге даурығып әбігер салып келетін жиналысқа да ол өзінің арнаулы адамдарынан басқаны қатыстырмайтын қатысқандардың кейбір жақпағандарын аузына келгенін айтып балағаттап ел көзінше абыройын төгіп қарсылық білдіргендерді қара тізімге жазып сібірге айдатам деп сары суын сыртына шығарады екен ауылға қабағы түсіп қажып қалжырап қайтатын ондайлар ізбасар кетісімен әркім оның ожар қимылын орынсыз дөрекілігін салып ашық күлкіге айналдыратын ізбасар әскери коммунизм кезеңінің томырық топас солақай ұр жық көкірек қақпай жүгенсіздерінің жиынтық бейнесіндей халық аузында қалып қойып еді садық өткізген жиын керісінше салтанатқа ұқсайтын адамдар көп жиналып ақыл кеңес күткендей ынтыға түсетін онымен кездесу үшін дидарласып сөзін тыңдау үшін ақсақалдар тұрмақ бала шағаның өзі тіптен қатын қалаштар да асығатын жұрт садықты абыройлы етіп ел алдында ажарлы көрсететін оның қарапайымдылығы мен іш тартымдылығы десетін Жаймашуақ жадыраған күн еді бұдан бұрын бекетке садықтың келетіні хабарланған болатын ол тыңдаймын деген кісілер келсін бас қосып әңгімелесейік депті Ақсақалдар мен ағайын туғандармен мен бас қосып сыр шертісу үлкен ғанибет қой депті әкем мен ағайым мені де бірге ертпек болды мен апыл ғұпыл киініп ағамның артына мінгестім жол бойы біз бір топ салт аттыларды қуып жеттік олардың ортасында ауыздықпен алысқан көкшолағының тізгінін тарта аққыл ақсақал да келеді екен көкшолақ сайгүліктің ішіндегі мақтаулысы еді ал аққыл атам болса кәнігі саяткер шабандоз Аққыл әдеттегі әуенмен байсал ғана амандасты саумысың момыш аманбысың аққыл. садықты тыңдауға барасың ба иә аққыл! ағамның атына мінгескен мені байқаған аққыл таңырқай үн қатты уә жігітім саған жол болсын абыржып қалғанымды байқаған ағайым ер үстінде бір қомданып алып мен үшін жауап берді садық ағасын тыңдауға барамыз ақа деді. иә деді шал даусын созып жақсы лебіз тыңдасаң жарым ырыс деген ғой сен де тыңда балам сен де тыңда деді осы кезде жолаушылардың арасындағы бір жас жігіт аты арықтан қарғи бергенде ер үстінен қопаң етіп ауытқып барып түзелді мұны байқап қалған аққұл ашумен дүрсе қоя беріп еді көлік қадірін білмейтін неме екенсің ғой атты аясаңшы бұл сенің тербетілер желбегісің емес ат ырғағында кісі шалқайып отырам екен мұндайда сен сияқты қопалдардың салмағынан аттың бел омыртқасы үзіліп кетсе қайтер едің абайламай қалған ғой аққылау ау деді әкем әлгі жігітке ара түсіп қойшы ондайды момыш құдай үшін қоя тұршы ат мінген адам өзі түгіл көлігіне де көлденең кесір жолатпауы тиіс деді аққұл әлгі жігітке тағы бір ашулы қабақпен қарап ендігі сөзін соған арнағандай болды бүгінгі жастар не боп барады осы момыш қапшық сияқты бірдеме әйтеуір ат үстінен ауып қалардай ебедейсіз боп барады ғой бишара аттар сондай құмға толған ауыр қапшық сияқтыларды арқалап қор болды ау деді осылайша аққұл ақсақал бекетке жеткенше ешкімге сөз бермей атқа мығым отырудың әдіс тәсілдерін айтумен болды барлығы да оны ат үстінде ұйып тыңдап келеді Асындағы жүйріктерін бірыңғай бүлкілге салып ақсақалдан енді қайтып кекесін ескертпе есітпейін деп жіті отырым. мен үйден шығысымен ақ көңілсіз күйге түсіп едім ағайым өзіме жеке ат ерттеуге рұқсат етпеді енді міне ат құйымшағында отырып оның қақпақтай жауырына ызалана қарап келем алайда аққұл атамның әлгі сөзі аздап жуасытқандай болды мені біз бекетке де келіп жеттік станция маңын топ топ етіп айқастырып қойған аттар жайлап алыпты жұрт төбешікке жиналып шекпендерінің етегін төсей беріп жамбастап жайғасып жатыр ел мол жиналыпты ақсақалды қарттар егде кісілер жігіттер мен бозбалалар да жүр бір шетте жақын ауылдан келген әйелдер тобы көрінеді бәрі де тағатсыз күйге түсіп станция жаққа қарайлай береді әне келе жатыр әне келе жатыр деп күбірлесе бастады жиналғандар қасында пошта бастығы мен болыстық басқарманың бір топ жігіті бар орта бойлы сұр шекпеннің өңірі ашық күйде жалаңбас бір кісі келеді екен бәріміз де бар бен тесіле қарап қалыппыз ол қасындағылардың біреуімен сөйлесіп байсал басып келе жатыр жұқа өңі қаны қашып сартаптау болған баңдайы кере қарыс кісі екен қабағы аздап домбыққан жанары жабырқау серектеу жібек мұртты кісі топ ортасына келіп те қалды ол төбешікке шыққан соң төрдегі ақсақалдардың қолын жағалай алып шықты қалған топпен қолын кеудесіне қойып бас иіп ізетпен сәлемдесті армысыздар ардақты қауым деді ол аздаған қарлыққан дауыспен аман есенсіздер ме қадірмен қариялар дендеріңіз сау ма туған туыстарыңыз мал жандарыңыз аман ба ол осылайша алдымен ақсақалдарға амандасты рақмет қарағым садық өзің де аман есенсің бе денің сау ма садық жан балаларың өсіп жатыр ма қарағым деп шалдар шетінен саулық сұрасып жатыр рахмет деді садық ақ тістерін көрсете жымиып әзірше аман есенбіз ақа көкшолағыңыз бабында ма деп енді ол аққұлға бұрылды ол аққұлды бұрыннан біледі екен сенің лау мінгіш милицияларыңнан қайда жасырарымды білмей жүрмін ғой деп шымси сөйледі аққұл жұрт ду күліп жатыр садық абланов елжірей күлгендей болды сіздің көкшулағыңызға ешкім тимейтін болсын ақа мен солай деп айтты деңіз ол байсалды жауап берді мың жаса шырағым садық айтпесе баптап мінуді білместен жатқан бір орыс арбасы мен біздің аттарымыздың соры болды кейбір милицияларың өрт шыққандай шапқылап аттардың сілікпесін шығарушы еді садық өз шешімін айтпады ма деп аққылдың сөзін әкем бөліп жіберді енді өзін тыңдайық Аққыл әкеме ала көзімен қарап еріксіз жым болды садық аққылдан кешірім сұрағандай сәл иілді де төбенің басына көтерілді айналасын жайлап шолып алды да еркін көсіле сөйлей жөнелді қадірлі ақсақалдар сіздерден рұқсат болса бір екі ауыз сөз бастайын деді ол қарттарға қарай айта бер садық айта бер деді қарттар бір дауыспен қадірменді қарттар мен құрбы құрдастарым жас жігіттер сендер де бозбалалар сендер де құрметті әйелдер сіздер де деп ол баршаға сөзін арнап бүгін бізде көктем күні жер бетіне қуаныш нұрын төккен күн бұл көктем кімді қуантпайды кімді тебірентпейді шуақты күн жерімізге нұрын төгіп бойымызды жадыратады дәл осындай табиғат түрленіп құлпыра бастайтын көктемнің күнінде бұдан 35 жыл бұрын жұмысшылар мен жер бетінің еңбеккерлері бұл күнді еңбектің бостандықтың достық пен туысқандықтың мерекесі деп әлемге әйгіліді әңгімесін осылай бастаған садық бірінші май мерекесінің мәні мен мақсатын оның шаттығы мен шалқыған шабытын еліміздегі жағдай мен жер бетіндегі басқа елдер халқының май мейрамын қалай қарсы алатынын қарапайым қазақтың жалпақ тілімен жиналғандарға баяндап берді ұлы көсемнің ұлылығын ленинді неліктен данышпан дейтінімізді де ұғындырды жиналғандардың жүрегіне ұялата білді халықтар достығы мен туысқандығы жайлы тебірене толғап революцияның қазақ таласына әкелген шарапаты мен шапағатын айтты жұрт сілтідей тынып үнсіз бас шылғып қалыпты садық олардың бәрін жылы лебізбен ұйытып тербете түсетін сияқты бақытты деп ерікті адамды ғана айтамыз біздің бар халқымызға большевиктердің тілейтіні осы бақыт осы еркіндік деді ол сөз соңында өз сөзін аяқтағанда ұйып отырған жұрт дүр сүлкінгенде лезде көлеп кетті дұрыс айттың садықжан мерекеге мерейлі мезгілді таңдаған екен ақылды шешім садық жұртты тағы бір шолып өтті мен сіздерге үлкен жұмыспен келіп едім оны кейін айтармын ал бүгін бірінші майды мейрамдайық көкпар тартамыз деп дауыстап қалды аққұл көкпар көкпар деп даурықты жастар жағы садық жадырай күлді де қолын сермеді не екен дегенде ел жым болды көкпар десеңіздер қалауларыңыз болсын деп кесіп айтты садық қайтадан жадырап күлді көкпар деген жалғыз сөз топ ішін кезіп әркімді елеңдетіп бітіп еді садықтың алдында жұрттың бәрі әдеп сақтап жүр тіптен кейбір содырлау милиционерлердің өздері де қыңыр сөзге қылыштай өткір ат өнерінің ерен жүйрігі аққұлдың өзі де бір сүйем шөгіп кеткендей өздерін шектен шығармай әдеп сақтап жүр көкпарға жиналғандар құрым боп қаптап жүр ел мұны мереке құрметіне май көкпары деп атап еді қой бастаған серкедей ақыл елден ерекше көрінеді оның осынау тұлғасы мен тұрқы ойынды дәстүр шеңберінен шығармауға мойындататын еді дүркіреген ат шоғыры құйынша құйғытып тақтайдай тегіс жердің бұйра шаңын көтеріп көкпарды ортаға ала жөнелді аққұлдан басқа қарттар садықты қоршап әрі көрермен әрі төреші болғандай тамашалап тұр олардың ортасында менің әкем де бар біздер большевиктер әркімнің көңілі шат өмірі дарқан қуанышты болуын қалаймыз дербеде жаман халық жоқ сол халықтың кейбір жаман адамдары болуы мүмкін қызғылт қабақ бірақ ондайлар ұлы теңіздің ұсақ тамшысындай ақ өзінің алғашеген қадірмен қауым үлкенұл әлеуетке қауым әулие қауым никди біздің әрқайсымыз өлімнен қашып құтыла алмаймыз ал халық мәңгі жасамақ біздер большевик едік сол жасампаз халықтың даналығыма сенеміз және мәңке дейтінбіз жастығымдақтксіні мінез қартайғанда дәулет де де сөз барйқжастарымыз інен халық жандар ызыл жагор григорийтарымыз ақ сақалды сары түсті жасқа тола әулет ке, рахатын кемірші иван әркім өз еңбегінің өз ісінің беретінін көріп аты мен ұртақ абыройына болатын жас ұрпақты тәрбиелеп жер біздііміз тұқымы өз тең орта өз ауылының өз елінің өз жерінің біз болатын егіс кезінде келіншек жиын жиекен дейміз біз ұл қыздарымыз бен немерелеріміз бірігіп өздерінің айранәелері мен бараларның трыық әлеуеті ісіне олардың күресі мен табысына салып берген жолына мақтанса соларға елгі арбаға нейміз ата аналарымыз ра жүреді боәке келе жатқан ұл қыздарн де өздерінің жарқын саналы салтын ту етіп қіжолмен келе жатқанұерлере мақтанса дейміз біздің ұрпақ адамзатң қар желіі мен олардың әділдігін бағалай беретін байыпты азамат болса дейміз сондықтан да біз достық пен теңдіктің ла туысқандық тереңін көтереміз адамзаттың адал еы бағалай білейік амініп тырма бастырамыз біздің жауларымыз осындай адал ниетімізді көре алмай өсе өріп жасайтын қиянат қылы жалаңдатады біздерге адамның жтың үй ішібірытаып жала жабады кейінірек айт өкінішке орай әзірше аргита да осындай уайынке елігіп қсан жау қиян атылған бас шұлан күндері санасы жетпегендер кездеседі наурыз айын мұндайлар жолдың көшіне ерекше ленин салған тура жолбар айбалына оның жолаушыларына ора берді кедергі болады шуақты күн молайсық арбааады дегендей қызықтырған кең басқан аяғымыз байлау болады де біз осыдан сақтанңыз мұндай ақсақалды адасқандардыштаұ алаңына апарға ағынжай атам еткен жеміз әр қалақтың егі, егі салты жақсы дәстірі кенелік тұр ел мақтаны болады төңіректің бәрі ғорпы күлдене баяу балқып шыққандай садық алатаудың бұзы көкпарғаңдары қоз алмай міз қызға қарап тұрып жай ғана айда керіп еді көрініп енді мен әкемнің атына мүнгес кен болады. Болады. Өйткені, өйткені ағайым көкпар десе арқасы қозып еді жұлқынып шыға келетін бір Жолда қасқа сиыр бұл жолы да түрленіпігаралды ауылдан шығарда ауна лі тарқар емесжеке ақбіреудің желкесіне үңіліп отырғаным жаныма шітті батты әлгідедегенменмен бірге садық бұрыда болып олардың әңгімесіне з көндім қуанып отырмын жан адамды жолатар кенет тас түйіндей шоғырланған көкпаршылар додасын бұзып өтіп біреу суырылып шыға берді кім екенін аңғарып үлгергенше әлгі шабандоз көрермен топ алдына қиындата келіп қалып еді аққұл атам көкпарды садықтың алдына лақтырып тастады мә садық саған салғаным деді де лақты садықтың алдына тастап көк шолағын кенет бұрып ойқастата шауып қайта оралып келіп тізгінді ірке қалғанда әлі қызу екпінін баса алмаған шолақ серіппеше шиыршық атып танауы делдейіп бір орнында тағат таппай аспанға аршыды Аққылды өкшелеп қуған шабандоздар тобы көкпар абылановтың алдына тасталғанда тұмсықты жартасқа соғылған толқындай қақ жарылып екіге бөлінді мен өзімнің жастығыма өкініп осынау құрыш білек жігіттерге қызыға қызғана көз тастаймын солардай болып осылармен бірге додада ат белін талдырып жүрсем деп ойлаймын ақа сіз көкпардың көріксіз ғой деді садық ақыл атама бұрылып мен сіздің өнеріңіздің ел аузында аңызға айналып өзіңіздің жасқа жеңдіріп қатардан қалып қойғаныңызды қаламас ем ә мен әзірше қарттыққа бой беретін жайым жоқ асықтырма шырағым садық деді ақыл өкпелегендей үнмен жо жоқ мені шеттетуге асықпа қазақтың салты бойынша көкпарды шабандоз қызы бар үйге салады сол үйдің қызы кестелі орамал алып шығып беруші еді сіз ақа жігітті үйге салып отырсыз кестелі орамалдың орнына мынаны бүгінгі ұлы Мирамның туындай көріңіз деп қойын қалтасынан қызыл жалауша ұсынды мынау сізге ең шабандоз жігітке бірінші май байгесі болсын аққұлдың жүзі құбылып толқып кетті білем ат тізгінін тарта аққұл ер үстінен бір қарыс көтеріліп ізет көрсетті де әлгі сыйлықты садықтың қолынан алды көкшолақ иесінің алған сыйына қол соққандай аяғымен жер тарпып тұр ал енді бізбен бірге болыңыз деп өтінді садық ендігі көкпар қызығын жастар тамашалай берсін Аққыл садықтың қасына келіп тұрды көкпар аяқталғанша осы топта болды көкпар ымырт жабылғанша созылды садық құйынша қиқылжыған шабандоз жігіттердің қимылынан көз айырар емес оның бар ынта ықыласы осы көкпарға ауып өзге дүниені ұмытқан сияқты алайда төңірегіндегі кісілердің сұрақтарына сабырлы жауап беріп ойлы пікірлер айтқанына қарағанда ол ел қамын ұмытпай ауыл ақсақалдарының да көңілін шықпасам деп толқып тұрған сияқты момеке деді ол менің әкеме қонақ асы беруге қалайсыз үлеспеген еншіміз садықжан сендей шақырса да келмейтін кісілер менің үйіме қонақ болуы мен үшін үлкен абырой деді әкем барлық жұрт біздің жаққа қызыға қызғана көз тастаған сияқты мұны көріп мен өзімнің атқа мінгесіп жүргенім де ұмытып кетіппін мен садықтың біздің үйді таңдағанына мақтанып отырмын әкем ағайымды шақырып белгі беріп еді анау ақ көбік болып атын ойнатып жетіп келді тер мен шаңның күреңденіп кеткен жиренін ол тоқтатып тұра қалды садық біздің үйдің қонағы болады деді әкем ағама қарап әкемнің соңғы сөзін естір естіместе ағам атын кілт бұрды да ауылға қарай та жөнелді бұл кезде көкпар да біткен еді сіздер де садықпен бір болып дәм тұзбен ортақтасыңыздар деді әкем жұртқа қойыңыз момеке жұрттың бәрін шақырып әбігерленіп қайтесіз дей берген садықтың сөзін әкем аяқтатпады құдайға шүкір бақтияр әулеті аз емеспіз мал мүлкіміз қазан ошағымыз бөлініп көрген емес қанша қонақ болса да көтерер шамамыз бар шынында да бақтияр әулеті біраз едік жетпіс жаны бар он төрт отау болатын садық абланов пен оның жанындағы жиырма шақты жолдастарын күтіп алу ешбір қиындыққа түспейтінін мен де сезіп тұрмын садық ортада келеді екі жағында ентелеген аттылы кісілер қоршап алыпты садықтың әр лебізіне құлақ тосып құныға тыңдайды күн құлан тауының тасасына тығылып айналаны іңір қараңғысы тұмшалап алып еді мен күні бойы ат соңында мінгесіп жүргендіктен бе шаршағанымды әрең жеңіп келемін ат жайлы жүрістен ауып шоқыраққа басқанда жауыр болғанымды аңғардым осынау тымық кеште ауыл ошақтарынан шыққан түтін қаздай қалқып аспанға өрлеп барады қораларға жайылымнан қайтқан малдар да жайғасып үлгерген екен алыстан үйірін шыр айналып жалын жалбыратып бозайғыр жүр ауыл жақтан тәтті астың иісі келіп танауды қытықтайды балқыған бауырсақ үлкен қазандағы былқыған ет иісі сияқты самауырдың қошқыл түтіні де тік көтеріліп соның арасынан ұшқындар жылтылдайды қонақты қарсы алуға шыққан ауылдың ер үй сыртында топ топ болып байсалды тұр әйелдер үй арасында жүгіріп абаржып жүр қонақтар жақындай бергенде ауыл адамдары лап қойды әрқайсысы ат тізгінін ұстап қонақтарды қолтығынан сүйеп түсіріп жатыр енді бірі аттарды жетектеп кетіп жатыр күні бойы ер үстінде отырып езіліп қалған сандарын жазу үшін кейбіреулері аяқтарын әрең басып ары бері жүр қош келіпсің садықжан менің түңілігім осы болады деп әкем қонақты үйге қарай бастады шаңырағыңыздан шаттық кетпесін момеке деді садық ақсақалдарға жол беріп тұрып алдына бес алты ақсақалды салып садықтың өзі де босағадан аттады оның қазақ даласында қалыптасқан ежелгі әдет құрыпты, зетпен сақтағаны жиналған жұртқа ерекше әсер етіп еді енді бәрі де оны бауыр тартып жанына жақын тұтып алды қалған қонақтарды да үйді үйге жайғастырды мен де елдің соңын ала өз үйіме жүгіріп кіріп босағада аңырап тұрып қалыппын қарасам үй іші танымастай өзгеріп жайнап кетіпті басқа үйге кіргендей танымай қалдым ағайым маған көзін алартып әй бауыржан үлкен үйге бар деп қақпайлай берді бұл сіздің мұрагеріңіз бе момеке деді садық маған жымия көз тастап иә менің ұлым садықжан деді әкем бізбен бірге отыра берсін деді садық жылы жүзбен ағайға тіл қатып бұл жігітті ортамыздан қуып жібергеніміз жараспас оның үстіне күні бойы қасымызда жүрмеді ме осылайша садық мені ағамның қақпанынан қорғап қалды мен үйді енді жақсылап көре бастадым қылпырған жасау көз жауын алады еденге көл көсір етіп кілем төселіпті кілем үстінде жалт жұлт еткен шәйі көрпелер жайылған жағалай жастық қойылыпты жарқырауық шына аяқтар бір қанаттан орын алған екен киіз үйдің ортасында аспалы шам нұрын төгеді жап жарық мен әр кілемнің нақышынан әр заттың белгісінен қайсысының қай үйден келгенін байқап отырмын намысқой ағайым бар ауылдың іліп аларын осында жинап әкеліп үй үшін жайнатып тастаған екен мына жасау біздің үйді ең тұрмыстылар қатарына қосқан сияқты ауылдың ауызға алар бай қуатысы болып шыға келген түріміз бар қонақтар көсіліп көсіліп жайғасып жатыр мақтаншақ ағайым өзінің бүгінгі тірлігіне мәз болып әкем жақтан құптау белгісін көргісі келгендей жалтақтап қояды ол ауыл жігіттерінің бәрін кісі күтуге ұйымдастырған екен алдымен біреуі қонақтың қолдарына су құйды екіншісі дастарқан жайып жатыр біреуі бауырсақ төксе енді бірі торсықты әкелді тағы бірі қымыз құйған кеселерді таратып тұр әр жігіт өз қызметін мүлтіксіз атқарып болғандары аяғының ұшымен басып үнсіз шығып жатыр